Қайырлы кеш қымбатты көрермен, Мейрамгүл Мәдәлі өздеріңізбен бірге. Бүгін біз бір қызықты тақырыпты алғалы отырмыз, ол жемқорлыққа қатысты. Бүгін біздің студиямызда да бір қызықты азамат, қызықты спикер деп есептеймін, келіп отырған Айбек Қабылдин. Айбекті не үшін қызықты деп отырмын? Өйткені елімізде жастар кадрлық резервіне биыл 6,5 мыңнан аса азамат қатысқан. Солардың ішінде іріктеліп өткен жаңағы 50 бақытты жанның қатарында Айбек бар. Дұрыс қой. Жастар кадрлық резервіне өтіп отырсыз, иә, қазір. Енді тағда өзіңіз туралы айта кетейік. Айбек осы уақытқа дейін жемқорлыққа қарсы күрес не дейміз оны, институтының құрамында қызмет етіп келе жатыр, иә, әртүрлі қызметтерде. Енді айтыңызшы, мысалы, Айбек, кеше мен ректордан сұрадым, иә, неге 50? Неге 50 деп сұрадым? Неге оның алдында 300 болды мысалы, иә? Сіздіңше неге 50 және сіз сол 50-ге кіргеннен өзіңізге қандай мүмкіндік аласыз сіз үшін? Рахмет, біріншіден сұхбатқа шақырғаныңызға. Жалпы сұрақ расымен де өте қызық, неге 50 деген, иә? Менің ойымша бұл сұрақ ең бірінші әрине осы конкурсты ұйымдастырушы президент әкімшілігіне қою керек, одан кейін мемлекет қызмет істері агенттігі бар осыны ұйымдастырып отқан, иә. Бірақ мен өзім ойымша, иә. Бірінші, білесіздер, ең бірінші кезең ол 300 адам өтті, олар 5 жылға өтті. Одан кейін қазіргі таңда ресми статистикаға қарасақ, қазір осы біздің соңғы 50-мен 400 адам болып тұр, жалпы резервтің ішінде тұрған адам. Бірақ соның, қателеспесем, 280 дейі ғана бір позицияларға, нақты жұмыстарға орналасты жаңағындай. Мүмкін сол себептен де мен ойлаймын, бірінші потоктан кейін олар санын қысқартуды ұйғарды. Өйткені барлығына бірдей, әрине, былайша айтқанда олардың өздерінің мүмкіндіктеріне сәйкес ұсынымдарда бола бермеуі мүмкін. Соны үлестіру мақсатында қысқартқан болу керек. Және де екінші тағы бір ойым, бірінші кезеңді өткізген кезде олар бәлкім бұл бір рет қана болатын процесс деп ұйғарған болар. Яғни бір рет біз резерв жасаймыз, 300 адамды таңдап аламыз 5 жылға. Сол резервті ары қарай біз мемлекеттік аппаратқа қосып үлкейтеміз деген сияқты. Одан кейін бәлкім бұл шешімді өзгерткен болар. Яғни өзіңіз мысалы қазір 50-дің ішіне кіріп тұрсыз ғой, сол 50-лікке, иә. Жаңа сіз айтып отырсыз, 300-дің тек 218 азамат ғана бір белгілі бір позицияларға барды. Жоқ, жалпы 400-дің 280. Қателеспесем, осы ресми статистика солай. Иә, жартысы шамамен. Енді мына 50-дің ішіне мысалы сіз өзіңіз не күтесіз қазір? Осы 50-дің ішіне кірген кезде. Иә, әрине. Бір қызмет күтесіз ба? Министр боламын, вице-министр боламын деген сияқты. Не күтесіз? Иә, қараңыз, менің ойымша 50-дің ішіне әртүрлі саладағы адамдар кірді. Және мен кейбіреулермен де біз алдында агенттікке жинады ғой. Таныстық, білістік, мен риза болғаным көздерінде оттары бар, жүйедегі мәселелерді шешеміз, реттейміз деген ойлары бар адамдар бар, жастарға. Енді мен өзіме айтатын болсам, мен өзім мысалға осы айтып отырсыз ғой жаңа, комплайенс саласына, сыбайлас жемқорлыққа қарсы зерттеулер саласында, қазір мен жеке сектордағы ірі компанияда қаржылық бақылау бойынша жұмыс жасап жатырмын, комплайенс аналитик болып, бас менеджер болып. Осы менің қабілеттерім, құзыреттіліктерім бір қоғамдық дамудың қай жеріне қажет болса, мен сол жерге барып өзімнің үлесімді қосқым келеді. Жақсы, ол үшін сізге қызмет керек па? Әрине, өте жақсы сұрақ. Ол былай айтсам болады, менің қазір құзыреттіліктерім бар, иә, бірақ мен пайдам осы компанияның мүддесіне жұмыс жасап жатыр, жеке компанияның, иә. Бірақ ол компания айтпай, мен тек қана өзінің пайдасын ғана ойлап жатыр деп. Ол да белгілі бір деңгейде қоғамға қызмет көрсетіп жатқан компания. Мен де белгілі бір деңгейге өзім пайдам тигізіп жатырмын. Бірақ сіз ойлап қараңыз, сіздің құзыретіңіз бар, мүмкіндігіңіз бар, көбірек адамға өзіңіздің білетініңізді жеткізуге, үлесіңізді қосуға. Ал резерв соның бір мүмкіндігі деп ойлаймын. Мен резерв тек қана бір жол деп айтпаймын. Қоғамға қызмет етудің тек қана бір жолы емес, көптеген жолдары бар ғой. Дұрыс. Мен сұрайын дегенім, мысалы, сізге сіздің бір проектілеріңізді, ойларыңызды, жемқорлыққа қарсы күреске қатысты ойларыңызды жүзеге асыру үшін, яғни сізге қызмет керек. Құзыреттілік керек өйткені. Дұрыс па? Міндетті алғышарт емес ол. Бірақ басымдық беретін алғышарттардың бірі. Қараңыз, жаңа сіз айттыңыз, менің осы жемқорлыққа қарсы білгенім, қызметім компанияның ішінде қызмет етіп жатыр, соның мүддесіне дедіңіз, иә? Сіз компанияда не өзгерте алдыңыз, соны айтыңызшы. Біз қаржылық қауіпсіздік мәселесін күшейтіп, бізде маған дейін мысалға ондай компанияда қатты көңіл бөлінбеген, негізі қаржылық қауіпсіздікке тағы басқаға, иә?
мен жалғыз өзім істеп жатырмын деп айтпаймын. Бізде үлкен бір бөлім бар, я, соның бір бөлшегімін мен де. Сол қалай іске қосылды? Былайша айтқанда, тиімсіз жұмсалған көп деген қаржылар анықталып, алды алынды. Және компанияның ішінде болашақта ол қаржылар дәл солай тиімсіз жұмсалып кетпеудің алдын алу арнайы процестер ұйымдастырылып, жүзеге асырылып жатыр. Біз оған регламенттер жазамыз, оған қажетті бизнес процестерді жазамыз. Оларға сәйкес жұмыс жасау бойынша компанияның лауазымды тұлғаларын, жауапты қызметкерлерді соған үйретеміз. Яғни, нақты ашықтық, айқындықты біз қалай қамтамасыз ету керекпіз? Қызметкерлердің алдында, клиенттердің алдында, мысалы, клиентке бағдарлану дейді, клиент ориентированность. Міне, осы мәселелерге үйретті. Негіз compliance. Яғни, сіз жаңағы сіз айтасыз ғой, қаржысын үнемдедім деп компанияның, қаржысын үнемдедіңіз. Үнемдеу мақсат емес. Мақсат тиімсіз жұмсалды алдын алу. Алдын алу. Алдын алу. Бірақ жемқорлық фактілерінің нәтижесінде осындай болып отыр мекен бұл әлде өткені қаржыны үнемдеу мен жемқорлық фактісі деген екеуі екі түрлі нәрсе ғой. Иә, дұрыс айтасыз, екі бөлек нәрсе. Бірақ бұл жерде мынандай нәрсе ғой. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы заң бұл негізінен мемлекеттік органдарға, квазимемлекеттік сектордағы ұйымдарға қарай жүретін заң. Жеке секторлар өзінің ішіндегі жаңағы, былайша айтқанда, тиімсіздік пен жемқорлықпен өздерінің жеке ішкі заңдарына сәйкес күресетін негізінде. Былай, сондай бар, нормативті құқықтық актілер бар өздерінде қарастырылған. Сондай-ақ жеке компания тек қана жемқорлықпен күресу емес, тиімді жұмсауға қатты көңіл бөледі. Ол жерде қалай айтсақ екен, негізінен жемқорлық емес, мүмкін қаржылық алаяқтық деп айтсақ та болады шығар. Түсінікті. Енді қараңызшы, мысалы, сіз жаңа резервке бекер қозғап отқан жоқпыз, өттіңіз. Мәселен, сізге бір қызмет ұсынып жатса, мәселен, сіз осы еліміздегі жалпы сыбайлас жемқорлықпен сыбайлас жемқорлықты азайту мақсатында не істер едіңіз? Сіздіңше, мысалы, мынаған келеге, сыбайлас жемқорлыққа апаратын азаматтарды, әсіресе мемлекеттік қызметшілерді, мәселен, бұл не деп ойлайсыз сіз? Сіз осы салада енді ұзақ жыл қызмет еттіңіз ғой? Иә, сіздің сұрағыңызды түсіндім, өте жақсы сұрақ қойып отырсыз. Қараңыз, сыбайлас жемқорлық деген өзі қандай қылмыс екенін түсінелік те. Бірінші, ол бір ғана тараптан болатын қылмыс емес. Оның қатысушы кем дегенде екеу, кейде даже үш тарап қатысады. Яғни, алушы болса, беруші бар, кейде ортасында делдалдар жүреді деген сияқты ғой. Бұл жерде мән беру керек те, инициатива қай жақтан шығып жатыр, оған да байланысты. Сіз айтып отырсыз, мемлекет қызметшілер не үшін барады деп жемқорлыққа, Мен айтып отқан жоқпын, олар керемет деп. Бірақ кей жағдайда халық тарапынан бірінші инициативалар болады, ұсынылу. Сосын бізде мынау жалпы қоғамдық мәдениет деген бар да. Бұны да түсіндіру керек. Сыбайлас жемқорлыққа төзбеушілік дегеніміз не? Ол, яғни мен адалмын болды, мен өзім адал болып жүрсем жетеді деген оған жеткіліксіз мысалы. Төзбеушілік деген сіз өзіңіз адалсыз, бірақ сондай қасыңызда айналаңыздың да адал болуына мән бересіз. Сізге өзіңізге ғана жеке зиян емес, басқаға зиян келіп жатса да, қоғамға зиян келіп жатса да, соған қарсы тұруға ұмтыласыз. Міне, осындай түсінік, осындай мәдениет қалыптастыру керек. Ол ұзақ процесс. 1-2 жылда, 3 жылда, тіпті 10-20 жылда жүзеге асып, міне, орната салатын мәселе емес. Ол үшін мен тағы да айтам, біз осыны қолға алу керекпіз. Жүйелі түрде. Ол мынандай нәрсе. Сіздіңше, осы жерде нақтылай кетейін. Мысалы, сыбайлас жемқорлықпен күрес, мысалы, кеше ғана осы мәселеге қатысты бір ақпаратты көрдім. Мысалы, Жапон елінде егер компанияда сыбайлас жемқорлық орын алып жатса, немесе қандай да бір компания шығынға ұшырап жатса, мемлекеттік масштабта да солай. Бірінші компанияның басшысы өзінің айлығын қысқартады, білесіз. Одан кейін егер қызметінен кету керек болса, бірінші компанияның басшылығы кетеді. Яғни олардың пікірінше, бірінші балықтың басынан бастау керек. Сыбайлас жемқорлық жағдайында Қазақстан тазарту үшін халық өзгеру керек па, әлде билік өзгеру керек па? Екеуі де. Сіз бұлай мысалы бөліп тастай алмайсыз да, ол билік деген халықтың ортасынан шығып тұр ғой. Аспаннан әкеп, басқа жақтан әкеп қойған жоқ. Сол тәрбие, сол мәдениетпен өскен адамдар, сол менталитетпен былайша айтқанда. Сондықтан әрине дұрыс айтып отырсыз, балық басынан шірейді деп жатсыз, балық басынан шірегенмен соңғы жағынан тазарады деген де бар негізінде. Бірақ бұл жерде талап күшті болу керек. Негізі сыбайлас жемқорлыққа қарсы күрес тиімді болу үшін талап күшті болу керек және ашық болу керек. Мен мысалға біз осыдан 3 жыл бұрын қателеспесем зерттеу жасадық мемлекеттік басқару академиясында жұмыс істегенімізде. Мүдделер қақтығысы дегеннің өзі жемқорлыққа әкелетін бір тәуекелдің бірі. Өкінішке орай мысалға біздің елде қазір
мүдделер қақтығысын реттейтін арнайы бір заң да жоқ. Мүдделер қақтығысы дегенде нені айтып отырсыз? Иә, мүдделер қақтығысы деген дұрыс айт, иә, қазір түсіндіріп өтейін. Ол мысалы сіз лауазымды тұлғасыз, сіздің өзіңіздің жеке мүддеңіз бар, бірақ лауазымдық мүддеңіз бар, қызметтік. Иә. Сол екеуіңіз бар және жұмысыңыз бар дегенде ғой. Иә, иә. Сол кезде сіз егер өз анау қоғамдық мүддені өзіңіздің жеке мүддеңізге ыңғайлы жығып берсеңіз, сіз бұл жерден былайша айтқанда өтпедіңіз. Мүдделер қақтығысын жүзеге асырып болдырдыңыз. Немесе сіз отырып басшысыз, өзіңіздің туысқандарыңызды жинап алдыңыз жұмысқа. Немесе жаңа непотизм дейді, рушылдыққа неге салынып, тағы басқа таныс тамырлыққа салынып жүзеге асырсаңыз жұмысыңызды, ол да мүдделер қақтығысынан өтпедіңіз былайша айтқанда. А енді қараңыз, осыны реттейтін, анық, ашық, айқындайтын қандай да бір заңнама бар ма, жоқ па деген сұрақ туындайды. Бізде мемлекеттік қызмет туралы заң бар. Иә, ол белгілі бір деңгейде бұл мәселені реттейді. Бірақ өкінішке орай басқа елдердегіндей әлі де болса да кең көлемде емес. Бір ғана мысал айтайын, мысалға Молдова елінде, тіпті Молдованың өзін мысалға келтіретін болдық, өйткені ол еуропалықтардан алады көп жақсы нәтижелерді, практикаларды. Сіз егер де декларация деген болады. Сіз тек қана активтеріңізді емес, сіз мүдделеріңізді декларация жасайсыз алдын ала. Мемлекеттік қызметке барсаңыз. Оның ішінде сіз өзіңіздің өміріңізде жалпы 90 күн бойы егер де бір белгілі бір адаммен бірге тұрсаңыз, оны да сіз өзіңіздің жақын адамдарыңыз ретінде көрсету керексіз. Өйткені болашақта онымен де белгілі бір мүдделер қақтығысы болмау керек. Сіздіңше біздің елімізде мүдделер қақтығысы болмау үшін бірінші заң керек. Екінші, соның ішінде мемлекеттік қызметшілердің туған туысы, жақындары, иә, ол қызметші отырған компаниямен жұмыс істеуге тыйым салыну керек. Солай ма? Иә, репутация институты болу керек ол үшін. Мысалы, мүдделер қақтығысы заң болу керек. Иә, ол ең негізгі базовый алғы шарттар ғой ол. Иә, иә. Сол заңға сәйкес сіз әрекет жасау үшін. Иә, иә. Одан қоғамдық бақылау болу керек. Қоғамдық бақылау қашан жұмыс жасайды? Репутация институты жұмыс жасап тұрғанда. Яғни сіз мысалға белгілі бір жерде лауазымды тұлға болып отырсыз. Бірақ журналистер деге тағы басқа негіз актив белсенді түрде қазір журналистер жақсы жұмыс жасап жатыр ғой, сондай ашулар жасап, анау мынау нәрселерді ашып анықтап. Журналистер ашат, бірақ ол қандай әсер беріп жатыр? Мысалға, оның репутациясына шынымен әсер етіп жатыр ма сол тұлғаның, жоқ па? Журналистер қанша оны ашып атса да, ол кісі жоғарылап жатыр деген сияқты ғой. Не, репутация институты жұмыс істеп тұрған жоқ, өкінішке орай. Репутация институты осы жерде жұмыс жасау керек. Қандай да бір тұлғаға, лауазым тұлғаға кіргелді ма, ол уже оған кішкене болса да крест қойыла беру керек та ондай тұлғаға. Ол сол кезде қоғамдық бақылау да күшейеді. Қоғамдық бақылау күшейіп болсын деген. Яғни қоғамдық бақылаудың бір нәтижесі болу керек. Иә, ол үшін азаматтардың өзіндік азаматтық көзқарастары болу керек қалыптасқан. Не нәрсенің дұрыс, нәрсенің бұрыс емес екені. Мен сізге бір ғана жал қысқа мысал келтірейін. Біз академияда жұмыс істегенде біз тағы да зерттеулер жүргізгенбіз әртүрлі. Өкінішке орай дейін, енді көп емес, бірақ жастардың арасында, кейде студенттердің арасында лекциялар өткізгенде, түсіндірме жұмыстар жүргізгенде жемқорлықтың несі жаман деп сұрайды. Өкінішке орай. Міне, сіз отырсыз, иә? Яғни ол деген негізі кейде керек кезде жақсы ғой деген сияқты ойлар айтады. Міне, осыдан шығып жатыр. Осындай психология бар. Иә. Тіпті жастардың арасында бар. Бар, өкінішке орай көп емес, көп тарады деп айтпаймын, бірақ соны ұстанатын адамдар бар. Және оны ұялмай айтатын адамдар бар. Сіз қазір жеке компанияда жұмыс істейсіз ғой? Иә. Мемлекеттік қызметте жұмыс істедіңіз, дұрыс па? Бұрын мемлекеттік қызметтің өзінде емес, квазимемлекеттік деп айтқан. Квазимемлекеттік секторда істедіңіз, иә? Мемлекеттік қызметшілердің айлық жалақысы төмен екенін білесіз ғой, негізі салыстырмалы түрде алған кезде, мысалы, сіз істейтін компания басқада, иә? Мысалы. Салыстырмалы. Иә, салыстырмалы түрде. Айлық жалақының жемқорлыққа баруға себебі бар деп ойлайсыз ба? Аз болуының. Сыбайлас жемқорлыққа қарсы агенттіктің ресми дерегіне сәйкес бар. Ол кісілер жалпы коллегияларына біз жиі қатысып отырамыз. Қателеспесем, олар тіпті бір жылдар статистика шығарған, сонда сыбайлас жемқорлық болатын құқық бұзушылықтардың 60-70% сол мәжбүрлі түрде жалақының төмендігінен болады деп өздерінің ресми жариялаған деректер бар. Енді сіз осы салада жұмыс істеген маман ретінде қалай ойлайсыз? Жаңа сіз айттыңыз ғой, көбінде инициативаға байланысты деп. Бірақ инициатива бізде, жаңа сіз айтасыз, халықтың тарапынан да берілетін инициативалар бар, иә? Халықтың тарапынан не үшін беріледі? Өйткені жүйе халықты қысып қойған да. Иә, барлық мүмкіндіктер жасап қойған, бірақ ол мүмкіндіктердің бәрі жаңа қызметшілердің қолында да. Олар халыққа сол мүмкіндіктерді бермей қысып қойған. Түсінесіз ба? Осыны қалай шешуге болады сіздіңше?
Так, мен енді қалай айтсам екен, толық келіспеймін де, иә, айбетпеңіз, толық мен барлығын қысып қойған деген. Мүмкін белгілі бір жерлерде бар шығар. Мысалы, жер алғың келеді, бірақ ала алмайсың. Несие алғың келеді, жеңілдетілген агрокредитный корпорациядан, бірақ сен ала алмайсың. Деген сияқты ғой. Түсінесіз бе? Иә, бұл жерде қараңыз, бұл жерде өкінішке орай мысалға бізде айтады ғой негізі, бәсекелестік қой бұл да негізінде. Сіз егер бір жерге қызмет алғыңыз келсе, басқалармен бәсекелестікке түсесіз. Ашығын айтқанда, иә. Бізде мынау бәсекелестіктің түсінігінің өзі бізде былай басқаша. Таза бәсекелестік бар. Теневой дейді ғой. Конкуренция. Сондай кіріп кеткен, біз яғни бәсекелестіктің бір артықшылығын жемқорлық арқылы табуға тырысатын да тұстар болады өкінішке орай. Бұл мен айтпаймын, яғни, иә, мүмкін белгілі бір деңгейде қысып жатқандар да бар шығар. Бірақ мен жақтан да соған сәйкес ұсыныс бар. Қараңыз. Ұсыныс пен сұраныс бір-бірін тауып тұр. Иә. Енді ол кезде әрине емін еркін бола береді. Енді қараңыз, қазір агенттік жұмыс жасап жатыр, иә, сыбайлас жемқорлық қарсы агенттік. 14-24 нөміріне хабарласыңыздар, жемқорлықты көрсеңіз хабарласыңыз. Мен ашық айтамын. Жемқорлықты хабар бергендерге сыйақы да беріп жатыр. Иә, сондай бар. Ал өкінішке орай, мысалы, жаңа біз айтып отырмыз, зерттеу жасағанда, иә, көрдім, білдім дейді, сондай болып отқан. Хабарладыңыз ба? Жоқ дейді. Неге хабарламадыңыз? Маған не қатысы бар оның дейді. Сіздің енді азаматтық көзқарасыңыз, егер расымен де қарсы болсаңыз, хабарламайсыз ба? Біліп тұрған нәрсеңізді, көріп тұрған нәрсеңізді, кім қай жерде алып жатыр, кім қай жерде беріп жатыр, кім қысып жатыр? Біліп тұрсыз ба? Көрдіңіз ба? Естідіңіз ба? Фактілер бар ма? Хабарлаңыз, айтыңыз. Міне, сіз сөйтіп өзіңіздің азаматтық көзқарасыңызды білдіңіз деп айтамыз. Жақсы, тамаша. Соңғы ойыңызбен әбден қосыламын. Тек сондай жағдайда ғана менше біздің қоғам тазарады. Және енді сөздің соңында айта кетейік, бізге берілген уақыт тамам болды. Біз сіздерден үміт күтеміз. Рахмет. Сіздерден үміт күтеміз. Әрине, Қазақстанның әрбір азаматы, иә, ол бір елімізді бір дамытуға атсалсат деп үміт күтетіндей жағдайда ғой. Бірақ дегенмен енді сіздерді іріктеп алды екен, сол елулікке кірдіңіздер екен, иә, бәлкім алдағы уақытта тағы да бір құзыреттіліктер, қызмет беріліп жатар деген сияқты. Сондықтан сіздер расында ұлтқа қызмет етеді деп, иә, мемлекетке қызмет етеді деп сенеміз. Я, мен бір сөз айтып жесем. Иә. Жалпы менің ойымша дұрыс айттыңыз жаңа. Не үшін резервке келдіңіз? Жақсы сұрақ қойдыңыз да. Ол қоғамға, неге қоғамға қызмет етудің жолы көп. Сіз мысалға қоғамға қызмет етіп жатсыз, иә? Резервсіз ақ. Тағы басқа тұлғалар қоғамға қызмет етіп жатыр. Резерв сол қоғамға қызметті нәтижесін былайша айтқанда таратуға мүмкіндік беретін бір инструмент, құрал. Сондықтан ең біріншіден бұл жерде мен резервші достарым жаңа айтқым келетіні, қуанышымен қатар жаңа бақытты жан деп жатсыз ғой. Иә. Қуанышымен қатар біз жауапкершілігімізді ұмытпау керекпіз деп ойлаймын. Жақсы. Бұл ең біріншіден халықтың сенімі, мемлекет басшысының сенімі, сосын міне өзіңіз айтып отырсыз ғой. Сондықтан осы тұста соны ұмытпау керек. Сосын жемқорлыққа қарсы іс-қимыл ол тек қана бір адам, бір органның жасайтын жұмысы емес. Әрбір азаматтың міндеті борышы. Мен негізі білімім бойынша экономистпін. Барлық дипломдық жұмыстарым барлығы ауыл шаруашылығы саласында болған. Бірақ өзім осы салаға бөліп, яғни кез келген жерде біз бұзушылықты, тиімсіздіктің алдын алсақ, нәтиже кез келген жерде болады деп ойлаймын. Жақсы. Көп рахмет. Сізге рахмет. Көп рахмет. Ардақтағайын, ертең жүздескенше қоштасамыз. Ел аман, жұрт тыныш болсын.